хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде облыс орталығында спорттың греплинг және джиу-джитсу түрлері белсенді дамып келеді. Өңірде бірнеше жекпе-жек клубы жұмыс істейді. Алдағы материалымыз спорт майталманы туралы болмақ. Экранға зер салайық. Заирбек Абылқадыр Павлодарда өзінің спорттық жетістіктерімен танымал. Мансабының 20 жылында ол джиу-джитсудан халықаралық дәрежедегі спорт шебері атағына ие болды. Бірнеше рет әлем чемпионатының жүлдегері атанған. Ақсуда дүниеге келген ол 16 жылдан кейін облыс орталығына көшіп келген. Осы жылдар ішінде Павлодар айтарлықтай өзгергенін айтады. Город очень сильно изменился, особенно за последние годы. Көптеген жаңа ғимараттар, жаңа үйлер, үлкен аудандар пайда болғаны қуантады. Біз мұның бәрін бақылап көріп жүрміз. Мәселен, ең көріктілердің бірі Ертіс жағалауы. Өсуді, өзгертуді тоқтатпайды. Әр жыл сайын жаңашылдықтар бар. Расти, меняться с каждый несколько лет. Бүгінгі таңда кейіпкеріміз үлкен жарыстарда өнер намысын қорғауды жалғастырып келеді. Сондай жетістіктердің бірі грэпплингтен Азия чемпионы атағына қол жеткізуі. Оның айтуынша, мұндай жеңістердің артында өзі өскен қаланың тыныштығы мен өсу қарқыны септігін тигізеді екен. Мы как спортсмены бываем во многих городах, не только нашей страны, но и за пределами, я считаю. Біз спортшылар көптеген қалаларды жарыстарда болатынымыз ғой. Сонда салыстырып қарап отырамыз. Менің қалам өте тыныш, көшелері әдемі, өсу қарқыны бар. Ешқайда асықпай уақыт табуға болады. Үйлесіп тапқан көрікті қала. Жизнь идет такая размеренная. Спортшының ең көп баратын жері Ертіс жағасы. Онда ол шәкірттерін жаттықтырады. Бос уақытын сонда өткізуге тырысады. Біздің жаттығуларымыз әр сенбі сайын өткізіледі. Әсіресе ашық аспан астында, таза ауада жүгіреміз. Қаланың әдемі көріністері, ертістің табиғаты жүгіруге, спортпен шұғылдануға өте қолайлы. Заирбек Абылқадыр Павлодардағы спорт түрлерін дамытуға ниетті. Ол сүйікті көркем қаланың көркеюіне өз үлесін қосуды ары қарай жалғастыра бермек. Қымбат Садық, Анастасия Ерш, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.